Бұндай шалбарды кию үшін жүрек керек. Оның үстіне мен секілді бойыңыз аласа болса тіпті қиын. Ол ма беліңнің тұсына көлем жиналғыш болсашы. Әрине пропорцияларды теңестіреміз. Дәу киімнің ішіне сүңгіп кетпес үшін белі қыналған, форма ұстап тұратын осы кардиганды киеміз. Болбыр тоқымаға қарағанда бұндай тоқыма әр кезде жинақтайды. Ал үшкір тұмсық аяқ киім кисеңіз, бойды ұзартатын сіздер бұрыннан білесіздер. Сіздерге көп нәрсе жаңалық болмай қалды ғой. Негізі бұндай дәу шалбарлардан қорықпау керек. Керек емес жеріңнің бәрін жасырады. Образды әшекейлермен толықтырамыз, көктем байып қосамыз. Қалай болды? Немесе ақ кардиганды мынау твит пиджакқа алмастырып көрсек. Биыл көктемге аса киім алмаппын ғой. Жалпы бұрыннан солай. Сіздерге көрсететін үнемі жеңілдікті алған немесе неше жыл бұрын алған киімдерден құрай береді екем. Алайын десем, Инстаграмдағы минималистерде ойбай киім алмаңдар деп, оны біздің қоғамда джинсамен, футболкамен жүре берейік онда деп, әйтеуір апама жездем сай болды. Жалпы осы тақырып туралы не ойлайсыздар? Ой болса отырыңызшы. Сосын мына екі образдың қайсысына дауыс беріп кетіңіз.